Саба шарифіңіз хайырлы олсын, ноябрьнің 22-сы Қарамышғалының 1364 күні студияда Мавиле Мұхтарова çalışам. Луганскта аскери дарбе сөзді ЛНР елбасшысы ве оның ичішлер назиры арасында қауға sıcak ноқтаға келді. Қанунсыз илан етілген сөзді Луганск халық жұмхуриетінің ребері Игорь Плотницкий, Игорь Карнетны іштен бошатқан соң, оның шақси гвардиясы Беркут пайтақтың мерkezini zapt etті. Назерлік ве телерадио меркезі басып алынды, телефонағы yok, Луганскның esas соғақларында арби техника бұлына. Русияның Дождь телеканалы Бульдереке, Кремль, Плотницкийның истифасына қол тұта. Луганскқа Русия махсус көчлері ве сөзде ДНР аскерлері келген екен. Оның лидері Александр Захарченко Луганскның ишғал етілген топрақларының бір қысмыны алмаға істегеніні гизлемейді. Русия күтлеви хабер васталарының мәліматына көре Плотницкий Лугансктан қачып кетті. В результате деструктивных действий ряда должностных лиц усилилась критика правоохранительного ведомства в средствах массовой информации. Указанными лицами в течение длительного времени к главе Луганской Народной Республики целенаправленно доводились недостоверные факты о якобы причастности структуры МВД к противоправной деятельности. Заявление Карнета не имеет никаких оснований и юридической силы. Еще со вчерашнего дня Карнет законно отстранен от занимаемой должности. Есть решение суда. Со своей стороны хочу заверить, что ситуация находится под контролем руководства Луганской Народной Республики и в ближайшее время будет полностью решена. Луганскта вазиет кергенлешкені үшін түневін ақшам Украина президенті Джиле Арби топлашу өткерді, бұны Петро Порошенко Facebook сайфесінде білдірді. Топлашуда көчедерелерінің реберлері марузаларыны сеслендірді, тешкес меселелері мерkezінің векілеріне ОБСЕ мониторинг миссиясы еле ишбірлігіні фаалештіріп, ғарби ортақларына хабердар тотмаға авале етілді. У зв'язку із збільшенням кількості російських військових, а також активізацією найманців, українські збройні сили готові до будь-якого розвитку подій задля гарантування безпеки мирного населення. Русияге қаршы санкцияларының ләғу етілмесі пасыде музыкере етілмесі мүмкін Авропа Шурасы парламент ассамблеясының дайми комитетіне ассамблея ішінде Русиялілерінің иштиракына ғайрыдан тіклемеге санкцияларына алып ташламаға теклиф етілді. Пасы топлашуының күн тәртібі түнеуін ақшам айданлаталды комитет ноябрьнің 24-інде көріші мутихасыслар қайдет екен музыкере етілежек меселелер бірде-бір қарар алынacağını ifade etmей. Aynı vaqtda bununla qarşı 2018 senesi yanvar ayında keçirilecek sesiyada asamblea Rusiyadan sanksiyalarını alıp taşlamağa hazır mı yok mu gösterecektir. 3 роки поспіль одна з держав-членів Ради Європи, Російська Федерація, брала участь у діяльності та була представлена в органах лише однієї з 2 статутних органів організації, а саме Комітету міністрів, але не в асамблеї. Асамблея висловлює жаль з приводу того, що в результаті реакції на цю ситуацію Російська Федерація оголосила 30 червня своє рішення призупинити виплати внесків до бюджету Ради Європи до повного та безумовного відновлення повноважень делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Жесүрлерінен бір сырада Украинада бұйықтен-бұйық қорчалайжы компания башлады мектуп язма марафоны 200-ден зиеде мемлекеттен фааллеріні бірлештірді. Марафон черчевесінде үкімет тарафындан тақып етілген қорчалайжыларға қол тұтмаға чақырыла. Украинада Эмир Усейн Кукунун давасы белледір. Қырым татар фаали 2016 сенесі Қырымның ишғалжа кемейеті тарафындан апске алынды. О, Қырым ишғалі ве фааллерінің қачырылмасындан соң Қырым инсан ақлары бақ группасына қошылғаны да Эмир Усейннің фаалиеті диққат желпетті 2014 сенесі июль айындан башлап ФСБ оңа келмеге башлады. Евінде екі керетін тоу кечірілгені да 2016 сенесі февраль айында есе оны незарет алтына алдылар. О вақыттан берлі Эмир Усейн Куку террорист тәшкилатының азасы олмасында ве акимиетні күшінен запт етмек планлаштырмасында қабатлана. Оңа 25 ел апыз жазасы беріле біле.
Родина Еміра Усеїна також під тиском. Через місяць після арешту до його 9-річного сина Бекіра у школі підійшов працівник ФСБ і сказав, що тато зробив щось погане та буде гнити у в'язниці 12 років. Цей інцидент дуже налякав хлопчика та усю родину. Підпишіть петицію до Генерального прокурора Російської Федерації. Вимагайте зняти всі обвинувачення з Еміра Усеїна Куку та припинити переслідувати його родину. Шымдылык бұл соңғы хабарымыздар. Эфирна саба yayını devam ете Елизавета Цареградская. Соңғы ең актуаль мевзуларны музакире етежектер. Атайрелі олыңыз.